деректерге толы, қызық екен бағдарламасы. Сіз білесіз бе, адам басының орташа салмағы 3 кило 600 грамм екен. Қызық екен. Ендеше біздің бүгінгі бағдарламамыздың қонақтары Ринго тобының жігіттері. Таныс болыңыздар. Менің сол қапталымда отырған тұрақты топ басшымыз Жаслан Мырза және оның көмекшісі Аян Мырза. Олардың қарсыластары әрине тұрақты топ басшымыз Қайрат Мырза, оның көмекшісі Данияр Мырза. Ал енді ойын ережесімен таныс болайық. Ойынға 2 топ қатысады. Әр топ 2 ойыншы және жанкүйерлерден құралған. Ойын барысында 12 сұрақ қойылады. Әр дұрыс жауапқа 10 мың теңге тігіледі. Ал егер ойыншылар сұраққа жауап бере алмаса, жанкүйерлерден көмек сұрайды. Бұл мүмкіндік бір ақ рет беріледі. 13-ші сұрақ 2 топқа ортақ. Кімнің жеңіске жететінін дәл осы сұрақ анықтайды. Ал енді ойынды қай топ бастайтынын анықтайық. Жаслан Мырзаның жанкүйерлерінің саны 58. Қайрат Мырзаның жанкүйерлерінің саны 53. Жаслан Мырза, сіздер бастайсыздар. Әрине, ол үшін біз тақырыптармен танысайық. Дауа, кеміргіш, тәжірибе, он саусақ, Голливуд, карнавал елі, жасырын ұяшық, ойлан тап, былғары қолғап, сын, алып шахар, есті дәстүр. Енді біз бұл жерде Қызылорда, Шымкент, Ұзынағаш, Беріктас деген жазу болса соны таңдар едік. Енді Аян отырғаннан кейін Голливуд талсақ деп отырмын. Дұрыс, Голливуд. Танымал актер Дэниел Рэдклиффке қатысты деректердің қайсысы шындыққа жанасады? Ол аяқ киімінің бауын байлай алмайды. Ол шай, кофе сияқты ыстық сусындарды ішпейді. Ол жасыл түсті киім кимейді. Қай актер екенін танып отырсыздар ғой. Иә, әрине. Өтірік ойланамыз ба, не істейміз? Таңдай саламыз ба? Ол жасыл түсті киім кимейді. Сен танып отырсың ғой қандай актер екенін? Иә, сол Гарри Поттерға түскен актер дейді оған. Иә, осы үшеуінің қайсысы болуы мүмкін? Түрінің өзі қызықты. Ол аяқ киімін бауын байлай алмайды дейді. Енді ол мүмкін түріне қарап байлай алмайтын сияқты. Шай, кофе сияқты ыстық сусындарды ішпейді. Енді түсірілім кезінде басқа не ішуі мүмкін ол? Ішетін шығар енді шай, кофе. Ол жасыл арықтайтындай, тек қана су ішетіндей, ол оған ұқсамайды. Жасыл киім кимейді дейді. Оны жалпы сұхбат бергенде теледидардан жасыл киімді көріп пе сен? Көрмеп едім. Жоқ, көргенім жоқ. Көп қараймын, қармаймын да оны. Көбіне қара киеді ол, иә? Ақ киеді. Жал, ол кинодағысын айтып тұрсыз ғой сіз. Кинодағысын... Жалпы өмірде көрген шығарсыздар, теледидардан... Кимейтін сияқты, осау дей ме? Қайсысы деп ойлайсыз? Шай, кофе ішпеу мүмкін емес шығар енді. Ол жерде шетелде шай, кофесіз өмір сүре алмайды ғой адамдар дейтін. Ол оны былай іше керек, аяқ киімін бауын байлай алмайды. Ол да мүмкін емес шығар, ол байлайтындай ми қатты қажет емес шығар. Жасыл түсті кимейді деген таңдай. Сөйтеміз ғой деймін. Біздің ойымызша ол жасыл түсті киім кимейді. Яғни үшінші нұсқа ол жасыл түсті киім кимейді. Қабылдаймыз. Ал енді Қайрат Мырза дұрыс жауабын көрейік. Британдық кино және театр актері Дэниел Рэдклифф ең алғаш рет экранға 1999 жылы Дэвид Копперфильд фильмімен шыққан. Сонымен қатар үлкен жетістікке жеткен Гарри Поттер фильмінде басты рөлдердің бірін сомдап танымалдылығы арта түсті. Бір қызығы, аты әлемге мәшһүр актер қимыл қозғалыстың бұзылу, яғни диспракция дертіне шалдыққан. Сол себепті Рэдклифф аяқ киімінің бауын байлай алмайды екен. Аян Мырза, Жаслан Мырза, біліп жүретін болдыңыздар. Дэниел Рэдклифф осы Гарри Поттер рөліне кастингке қатысып, 16 мың баланың ішінен озып шыққан екен. Бәрекелді. Сонымен, кезек өздеріңізде, әзірге ұпай жоқ. Енді бүгін мен көмекшім Данияр өзі таңдасын. Данияр, қош келіп атсын. Ал, Данияр Мырза. Өзіңізге таңдау еркін бердім. Бұл жерде оңай сұрақ болмайтын сияқты, сондықтан енді ойлан тап деген. Ойлан тап. Күнбағыс майы мен бояғышты араластырып,
оған дәріс алса қандай құбылыс байқалады? Май атқылайды, көпіршік пайда болады, сұйықтық қатып қалады. Данияр білет дейді ғой. Бояғышты араластырып. Білу керек. Негізі кез келген реакция болуы мүмкін бұл жерде. Май бояғыш неден құралады? Майды қуырып атады ғой мысалы мамалар, бауырсақ пісіретін кезде. Су бірдеңе тиіп кетсе, атқылайды. Деп атқылайды. Бірақ ол үшін температура керек. Иә, бұл жерде дәрі салса дейді. Дәрі салса қандай құбылыс байқалады дейді. Меніңше көпіретін сияқты. Менің ойымша ол қатып қалу керек. Сонымен Қайрат мырза, қайсыған тоқталдыңыз? Енді бұл қазір ең ойға келмейтін жауап болып тұрғандықтан менің ойымша солай. Екеуміз кереғар пікірде болып отырмыз. Бұл кісі үшінші нұсқаны таңдап отыр, мен неге екенін білмеймін, екінші нұсқаны таңдап отырмын. Бірақ не тұрғанмен де таңдау еркі өзіңде, Данияр. Айтыңыз. Менің ойымша сұйықтық қатып қалады. Сұйықтық қатып қалады. Себебі ол осы үш нұсқаның арасынан ең ерекшеленіп тұрған. Жақсы, үшінші нұсқаны қабылдайық. Енді ортаға әрине өздеріңіздің сүйікті достарыңыз Дәуір мырзаны шақырамыз. Біздің ойыншылар үшінші нұсқа, яғни сұйықтық қатып қалады деп ойлайды. Сіз не дейсіз? Демек қатып қалады деп ойлайсыздар. Жарайды, олай болса мен сіздерге қазір тамаша химиялық тәжірибемді көрсетейін. Бастайық? Бастайық. Ол үшін бізге, күнбағыс май керек, су, бояғыш және дәрі. Бірінші, май өте тығыз болғандықтан бірінші суды құйып аламыз. Суды құйдық. Меніңше жеткілікті сияқты. Және күнбағыс майын құямыз. Мінекей. Енді былай жақынырақ қарасаңыздар, міне майдың тығыздығы көп қой. Қасыңызға келіп көрсем бола ма? Келіңізші, көзіңізге көрсетейінші. Міне қабат-қабат бұл бөлініп тұр, иә? Май үстінде, су астында тұр. Енді оның үстіне бояғыш қосамыз. Бояғыш қосамыз қазір. Жеткілікті. Және оған дәрі. Данияр, сенің жауабың дұрыс сияқты, келатқан сияқты. Иә, дұрыс. Дәрі қосамыз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Ал көрек. Не болады деген? Кәні не болады деген? Демек қатып қалып жатыр. Көпіршік па? Көпіршік. Жоқ, көпіршік. Міне, қарасаңыздар, астынан көпіріп, міне, көпіршіктер пайда болып жатыр, иә? Қатып жатыр ма сосын астынан жоғары қарай? Міне, қараңыздаршы. Қатып жатқан жоқ. Болды, шығып жатыр. Көпіршіктер. Көпіршік міне. Көрдіңіздер ғой. Тамаша, көріңіз. Бұл қалай болды? Дориме. Қарадаға, бұл Оқашық. Ой, жақсылан. Прям кәдімгі 25 жыл. Бағана кескенін бере салды. Біреуге қуаныш, біреуге қайғы. Бұл жерде келесіде бұндай тәжірибеңмен менің көзіме түсуші болды ма? Жарай. Енді түсіндіріп өтейін. Жаңағы дәрінің құрамында С дәрумені өте көп. Яғни қышқылы көп дегенім ғой. Ал бұл сұйықтық затпен байланысқан кезде осындай көпіршік пайда болады екен. Құбылыс тап болады. Химия. Назарларыңызға рахмет. Көпіршік. Сонымен жауап дұрыс емес екен, яғни ұпай жоқ әзірге. Жасұлан мырза, таңдаңыз. Таңдайық. Аян, сен қалай ойлайсың? Сол мен түсінбедім, 10 саусақ деген қандай сұрақ болуы мүмкін екен? 10 саусақ. 10 саусақ па? Жоқ, соны ойлап отырмын, немесе есті дәстүр. Жоқ, Аян айтады, мен 11 саусаққа дайындалып келгенмін дейді. 10 саусақ білмеймін дейді. Көрейік енді 10 саусақ. Жақсы, 10 саусақ. Адам қолының бір ерекшелігін атаңыз. Ортаңғы саусақтың тырнағы басқаларына қарағанда тезірек өседі. Шылдыр шүмек сұқ саусаққа қарағанда ұзынырақ. 10 саусақта 50 сүйек бар. Ойланыңыздар. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау. Мынау екіншісі алып тастаймыз ғой деймін.
өткені бұл қызық екен бағдарламасына бір кішкене сай келмейтіндей сияқты. Шүлдіршмек сұқ-саусаққа қарағанда ұзынырақ болды. Шүлдіршмек деген мынау емес пе? Бұл сұқ-саусаққа қарағанда ұзынырақ болды, мүмкін емес мысалы. Ортаңғы саусақтың тырнағы басқаларына қарағанда тезірек өседі деген ол да енді мен байқамаппын, мына саусақ тез өседі. Иә, әдетте мынау тез өседі ғой. Мен қарамаппын, бақыламаппын ондайды. Сен әдетте қай саусағыңды көбірек тістейсің? Енді оң саусақта 50 сүйек бар деген қызық. Оң саусақта 50 сүйек бар, ол қызық болып тұр ғой. Қызық емес пе? Елестетші көз. Осы қызық екен деген. Қайсы сүйек болғанда қалай екен ол? Бір-біріне жалғанған сүйек пе әлде? Енді мына екеуі шығар. Яғни бөлек болып тұр ғой. Қолдағы бар сүйектер ғой. Шүмек деген білмейді екен. Бөлек-бөлек қой, мына жерде бір-біріне жалғанып тұрады ғой деген ғой. Басқаларына қарағанда. Бағдарламаға сай қорумаш деген ойлаған шығар. Болу керек қой. Білесіздер ғой. Қорумаш, а? Санап көріңіз. Ортан саусақтың тырнағы басқаларына ол енді жоқ. Сол шығар, біріншісі шығар. Үшінші шығар. Жоқ. Әне қызық екен бағдарламасына сай болу керек та ана. Мүмкін жаңағы былай санасаң 10 саусақты, әр саусаққа бір 5-5-тен берсек, сонда сонымен біріншісі болу керек қызық. Үш қой 50 сүйек бар деген. 10 саусақта 50 сүйек бар. Енді ортаңғы саусақтың тырнағы басқаларына қарағанда тезірек өседі деген өзіміздің бақылауымыз бойынша енді басқа саусақ сіздікі жай өсетін сияқты ма? Иә, оны жиі тістемейміз деген ғой. Шылдыршмек сұқ-саусаққа қарағанда ұзынырақ, ол бәріне белгілі олай емес екен. 10 саусақта 50 сүйек бар деп ойлаймыз. Яғни ұсақ-ұсақ 50 сүйек бар деп ойлайсыз, иә? Жақсы, үшінші нұсқа ғой. Үшінші нұсқа. Қабылдаймыз. Енді дұрыс жауабын көрейікші. Адам тырнақтары кератин жасушаларының бір-біріне қабаттасып орналасқан 100-150 қабатынан тұрады. Олар айына 4 мм-ге дейін өседі. Тырнақтың өсу жылдамдығы саусақтың ұзындығына тура пропорционал. Яғни адам қолының ең ұзын саусағы ортаңғы саусақ болғандықтан, сол саусақтағы тырнақ та қалғандарына қарағанда шамамен 0,7-0,12 мм-ге жылдам өседі. Айтпақшы, ең баяу өсетін тырнақ бас бармаққа тиесілі. Оның тырнағы басқаларына қарағанда 3 есе баяу өседі екен. Мінекей, осындай да болады екен. Дегенмен де ақша ұтып алуға асығатын түрлеріңіз жоқ сияқты. Иә. Yeah. Ал Қайрат мырза, сіз не дейсіз? Біздің саусақ басқаша сияқты ғой. Былай істейік, алып шаһардан бір шарлақ айтайықшы. Сөйтейік. Мегаполис шаһар 1958 жылдың 8 наурызында Алматы қаласында қандай тарихи мәдени оқиға болды? Қазақстан қонақ ашылды. Алматы телестудиясы эфирге қосылды. Алматыдағы тұңғыш кинотеатр қызмет көрсете бастады. Қазақстан қонақ үйі ашылды деген жауап бірден бұл жерден сызылады. Алматы телестудиясы эфирге қосылды. Алматы телестудиясы қазір біздің ұлттық арнаның іргетасы қаланған жер. Жақында біз 50 жылдығын атап өттік. 2008-де атап өттік дейік десек, мен 2005-те ол жерге жұмысқа кірдім. 55 жылдығы ма? 55 жылдығы болатын болса, 58-2008, 2013. Дұрыс, 13-те біз 55 жылдығын атадық. Алматыдағы тұңғыш кинотеатр қызмет көрсете бастады дейтін болсақ, ең алғашқы тұңғыш кинотеатр Алатау кинотеатры, Төлебидің бойындағы. Болған. Бұл енді 58-де ашылды деп айта алмаймын. Алматы телестудиясы эфирге қосылған сияқты. Қабылдаймыз. Келсем. Барынша талқылап тарқата білдік. Керемет. Енді талқылау болды. Өзімізге жағынды. Енді жауабы керемет болам екен. 10 мың теңгелік жауап күтіп отырмын. Көрейік. Алматы телестудиясының жанынан кино түсіру тобы құрылып, осының көмегімен тұңғыш рет ірі бір ауданда кино очеркі түсірілді. Сол кезеңде Алматыда 4000, ал облыстарда 1007 теледидар болған екен. Ал 1958 жылдың 8 наурызында Алматы телестудиясы эфирде өз жұмысын бастады. Дикторлар көрермендерді екі тілде қазақ теледидарының алғашқы беташар қадамымен құттықтаған. 10 мың теңгенің күшін ай. Ой Аллай. Жақсы, кезек Жасұлан мырза өздеріңізде. Ал, аяқ. Білмейді екен. Сұрақ белгісінің астында не болмайды? Яғни жасырын ұяшық па? Болсын. Сөйтейік. Ашайық.
адамды саусақ ізінен тануға болады. Ал итті ше? Құлағының ізінен, тұмсығының ізінен, құйрығының ізінен. Талқылаңыздар. Саусақ деген кетпейтін болды ғой. Саусақ ізінен тануға болады, ал итті ше? Итті ше? Итті? Тұмсық шығар. Қай жерде не болды? Бізде надан, иә, соны айтып отырмын. Тұмсықтан андай іздер қалады ғой. Дауыстап талқылаймыз, дауыстап. Құлақтан қандай із қалуы мүмкін? Немесе құйрықтан қандай із қалуы мүмкін? Сол тұмсығының іздері қалады ғой. Саусақтық сияқты. Енді бізде саусақтың, адам саусағының ізі ешқашан қайталанбайды. Қайталанбайды, ұқсамайды. Мынау зебраның да бояулары ешқашан қайталанбайды дейді дүние жүзінде. Қанша зебра бар, ешқашан қайталанбайды дейді бояулары. Бұл жерде енді құлағының ізінен аяның ойынша қайталануы мүмкін, құйрығының ізінен мүмкін, тұмсықтың ізінен. Иә, мысалға жаңа қолды кәдімгідей қояды ғой, бүйтіп ізін алу үшін деген сияқты, иә. Сонда кәдімгідей бір іздер шығады. Құлақты қойып қандай із шығуы мүмкін? Мысалы құйрық қойып тұмсықтың жаңа іздері сол саусақтың іздеріне ұқсайды деп ойлаймын енді менің ойымша. Онда қабылдаймыз ғой. Иә? Жақсы, яғни тұмсығының ізінен. Иә, маған да. Енді дұрыс жауабын көрейік. Бүгінде еліміздің барлық аймағында Ішкі істер департаментіне қарасты кинология орталықтары бар. Аталмыш мекемеде иттер арнайы дайындықтан өтіп, пайдалы істерге жұмылдырылады. Иттердің біз білмейтін ерекше қасиеттері көп. Мәселен, ит бір секунд иіскеген иісті 5 жылға дейін ұмытпайды. Адаммен салыстырғанда сезу қабілеті 10,000 есе күшті. Кинолог мамандардың айтуынша, адамды саусақ ізінен, ал иттерді тұмсық ізінен іздеп табуға болады екен. Он мың теңгелеріңіз құтты болсын. Ә, рахмет. Сонымен екі сүрет шықты әдемі азаматтардың. Кезек Қайрат Мырза өзіңізде. Мен енді Даниял Мырзаға кезегімді бергім келіп отыр. Дәке, өзің бір ұяшықты таңдап, қадалып қалмайтындай, барынша пайда алып келетін, барынша қомақты қаржы алып келетін ұяшық таңдап, сол сұраққа жауап беріп. Енді менің ойымша қызық болсын, тәжірибені таңдайық. Тәжірибе. Тәжірибе. Жүзімді екіге жарып, микротолқынды пешке салса, тас секілді қатты зат қайналады, электр ұшқындарын шығарады, мейізге айналып үлгереді. Мейізге айналып үлгерді деген жауап бұл тұр. Ол тұр. Ең сай келетін сияқты. Себебі микротолқынды пеште жаңа жүзім кеуіп кету керек. Жалпы жүзімді мейізге айналдыру үшін оны күннің көзіне шығарып кеп тұру керек қой. Бірақ бұл жерде микротолқынды, бұл жерде кішкене толқын, ыстық толқын өтіп кетуі мүмкін. Бұл жерде ол қайтып кетіп баратыр, кетіп баратыр. Кептірмейді да оны. Басқаша қылып жіберуі мүмкін. Электр ұшқындарын шығаруы мүмкін. Химиялық жүзімнің ішіндегі ана сөлінің сіркесі қандай екен? Ғылым бей тұрғыдан қалай қанда? Сонымен? Не, сіз қалай ойлайсыз? Менің ойымша электр ұшқындарын шығарады дегенге өте бір келіспеймін, себебі ол бір болмайтын нәрсе. Тас секілді қатты затқа айналады дегенде келмей тұрған сияқты. Қызық екен бағдарламасы ғой, мүмкін тасқа айналатын да шығар. Жаңа ғана мен қызық болсын деп ана қатып қалады дедім де, ол болмай қалды. Сондықтан ең бір логикаға сай келетін болмайтын бір жауап топас екен деп қалмайды. Сондықтан логикаға сай келетін бір жауап менің ойымша мейізге айналып үлгереді деп. Ал топбашы, сіз не дейсіз? Мейізге айналып үлгереді деген жауап менің де көкейімде тұр. Бірақ мына электр ұшқындары шығарады деген бір күдік ар жақта бір түбінде жатыр. Шығарып берші. Мейлі, Даниярға мен сенемін. Даниярдың жауабына мен қосыламын. Топбасшы, жақсы, қабылдаймыз. Яғни мейізге айналып үлгереді. Дұрыс жауабын көрейік. Микротолқынды пешке жүзімді салсаңыз, физика заңына сәйкес ол екі полюсті антенна қызметін атқарады. Яғни жүзім электромагнитті толқындарды өзіне сіңіріп алып, оны айнымалы топқа айналдырады. Соның нәтижесінде пеште оттар пайда болады. Қайрат, ойыңыз өте дұрыс басталды. Жалпы үйге барып енді көру керек бұны, өзіңіз жасап.
шынбек. Жарайсың Данияр. Бірақ шынмен де ортаға бөлсе плюс минус соқ болады ғой ол. Енді солай. Ол енді сулы ғой. Әзірге 10-да 10. Сонымен Жасұлан мырза, кезек өздеріңізде. Біз ақылдаса келе есті дәстүр деген яшықтан асам. Есті дәстүр. Бәсіре деген не? Бәсіре. Саяттан олжалық айтқан аңшының жарына беретін сыя. Жаңа туған нәрестенің алғашқы меншігі, жас отбасының алғашқы шаңырағының атауы. Ауырлау сұрақ әрине, дегенмен де көріңіздер. Ойланыңыздар. Жарына беретін сыя. Жарына. Саяттан олжалық айтқан аңшының жарына беретін сыя дейді. Сен Аян отбасының ұрғаны қанша болды? 4 жыл болды. Енді жас отбасы алғашқы шаңырағының атауы дейді. Сендерді ешкім оны атамай ма? Жоқ. Бәсіре деп айтқан емес. Жаңа туған нәрестенің алғашқы меншігі. Деп ойлайсың ба? Онда үйтіп ойламаймын. Меніңше жаңағы бірінші ғой деймін. Саяттан ол жалы қайтқан аңшының жарына беретін. Жарына беретін бәсіре. Жалпы бұрын соңды естімеген нәрселеріңіз ғой? Естімеген. Жақсы, сонымен? Ол жалы қайтады. Жасұлан мырза, қайсысына тоқталасыз? Ол жалы қайтып келеді. Кім кімге береді екен? Аян таңдасыншы. Аян мырза, не дейсіз? Бәсіре. Жаңа туған. Бірақ жауап айтылуына байланысты десең. Е, Саяттан олжалық айтқан аңшының жарына беретін сый деген, ол жаға байланысты, ол жарына байланысты. Бәсіре деп беру мүмкін мысалы, немесе бәсіре деп беру мүмкін. Бәсіре десе онда нәресте дегенге келіп тұр ғой. Бәсіре, нәресте, бәсіре. Қайсы? Екіншісін таңдаймын. Жаңа туған нәрестенің алғашқы меншігі қабылдаймыз. Бәсіре. Көрермендердің, жанкүйерлеріңіздің қол соғуына қарағанда дұрыс сияқты. Оны көрейік қазір. Қайраттың түріне қарасаң да дұрыс сияқты. Бәсіре қазақ халқының көне ғұрыптарының бірі. Онда дүниеге келген ұл балаға атасы немесе әкесі өрістегі жылқысынан бір құлын атап, осы баланың еншісі бәсіресі етіп белгілейді. Сол бәсіре өсіп келе жатқан жеткіншекті болашаққа жақсы күндерге апаратын көлігі, қанаты болсын дейтін жақсы ырымы. Жасұлан, бүгін сенің күнің сияқты. Мен қайраттан ұялып отырмын. Енді қараңыз, бір бас үстінен басты, бір бас сол жағынан, енді мына оң жағынан бір бас болса, қайратқа не болады? Егер сіз ұтсаңыз, менің сізге деген бәсірем дайын. Қайрат мырза, таңдаңыз. Ендігі кезекте жалпы басты байлық денсаулық қой. Иә. Сондықтан да дауаны алайықшы. Бір өзімізге бұл сұраққа жауап бере алмасақ та, өзімізге бір мағлұмат алайық ем жағынан, өзімізді сақтау жағынан. Асқазан қыжылын басуға не көмектеседі? Мұздай кофе, үгітілген киви, шикі картоптың шырыны. Енді жанкүйерлер тыңдап отырсыңдар. Асқазан қыжылын басуға не көмектеседі? Асқазан ауыратын достарым бар, солардың дәрілері. Соның құрамында картоп крахмалы деген элементті көп кездестірген. Не деген байқағыш адам сөзіңіз? Мен дәрілерді алып беретін кезде сыртын оқиым міндетті түрде. Керемет. Өзіме алсам да біреу маған сұрап берсе де, мысалы енді көп бізде мына Алматы үлкен қала болғаннан кейін көп дәрілер осы жақта болады. Сол кезде сұрайды, осы дәрілерді алып беріп салып жібере аласыз ба деген кезде, мен оқып қараймын. Қышқылды басатын сілті, сондықтан сілті ол натрий, калий деген элементтер. Сондықтан ол осы үш нұсқаның арасында картопта бар. Енді мұздай кофе ішпейді оны. Киви кімнің қолында болатынын білмеймін. Картоп енді кез келген адамның үйінде болады. Данияр екеуміз ақылдаса келе, асқазан қыжылын басуға не көмектеседі деген сұрақтың жауабы үшінші нұсқа шикі картоптың шырыны. Жақсы, қабылдаймыз. Қыжыл асқазан сөлінің өңешке түсуі салдарынан пайда болады. Бірақ үй жағдайында асқазан қыжылынан арылу үшін шикі картоп шырынын ішу керек. Картоп шырынын жылы сумен 2:1 пропорцияда араластырып, бірден ішкен жөн. Шырын асқазан сөлінің шектен тыс бөлінуін тоқтатады. Тамаша. Ал Жасұлан мырза, таңдау өзіңізде.
Аян таңдасын деп отырмын. Ен ар ойланып, бер ойланып, былғары қолғапты таңдаймыз. Былғары қолғап. Танымал қазақстандық боксшы Василий Жиров, Аль Пачинаның жақын досы, Сильвестр Сталлоненің «Неудержимый» фильмінің эпизодына түскен, актер Стивен Сигалды жаттықтырған. Білулеріңіз мүмкін ба? Ал, ойланайық. Аль Пачиноның жақын досы дейді. Кішкене бір жас айырмашылықтары үлкендеу деймін де. Енді дос болады, жақын дос болады. Бола береді ғой, негізі дос. Сильвестр Сталлоненің «Неудержимый» фильмінің эпизодына түскен болса, біз еститін едік оны, иә? Еститін едік қой? Көретін едік оны. Ол фильмін көріп тастадық қой, арда берде көріп тастағанбыз оны. Ал оны былай актер Стивен Сигалды жақтырған дейді. Осыны ести салып бір нәрсе жүректі іштен бір нәрсе солқылдады. Сол болуы мүмкін. Мүмкін емес сияқты болып көрінеді, бірақ енді бұл азаматтың шетелде тұратын өздерін жақсы білесіз. Айкидо ғой. Стивен Сигалдық айкидо. Қай жерде тұрады екен шетелде? Шетелде тұрады. Негізгі айналысқан спорт айкидо да. Мен де соны ойлап отырмын. Василий Жировтікі бокс. Стивен Сигалды жатып тұру мүмкін ғой. Бірақ енді сондай ғой деп ойлаймын. Аль Пачиноның жақын досы дейтіндей, соны айтып тұрмын, кішкене бір жас айырмашылықтар қатты да. Болуы мүмкін әбден. Иә. Бірақ енді кішкене осы. Сонымен нұсқа. Сонымен танымал қазақстандық боксшы Василий Жиров актер Стивен Бекті жаттықтырған. Кімді? Стивен Бек. Стивен Сигалды жаттықтырған. Қабылдаймыз. Енді дұрыс жауабын көрейік. Бокстан Атланта олимпиадасының чемпионы Василий Жиров осы жаһандық жарыста Баркер кубогының иегері де атанған. Қазақстандық боксшы кәсіпқой шаршы алаңында да сәтті өнер көрсетіп, көк туымызды талай мәрте желбіретті. Жиров қолғабын шегеге ілгелі бапкерлік қызметке ауысты. Ең қызығы, қазақстандық боксшы Голливуд жұлдызы Стивен Сигалдың өзін жаттықтырған. Бұл туралы боксшы бұқаралық ақпарат құралдарына берген сұхбатында мәлім етті. Вася! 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 Керемет! Қандай тамаша! Керемет жауап деп ойлаймын. Мынандай сұрағым бар. Төртеуіңізде қай спортқа жақынсыздар? Сізден бастайық. Футбол. Аян, футбол. Білеміз оны. Жаслан? Тоғызқұмалақ. Футбол, бокс. Бокс? Иә. Тамаша. Қайрат мырза, ал енді. Жүзу мен бильярд. Жүзу, бильярд. Ал, Даня? Баскетбол. Баскетбол. Тамаша. Тамаша. Мен осының төртеуімен айналысамын десе. Жақсы. Сонымен Қайрат мырза, таңдау сіздерде. Былай істейікші, мына түсейін деген бар ғой, көзге түсіп берекетті алып уайымдап өтетін болды. Мынау не екен, не екен деп. Сен империясың ғой деймін мен. Ашып тап, болса болар, болмаса тіпті. Ары қарай шай іше берейік. Ары қарай шай ішіп бірдемесін күн көрерміз енді. Сен де ашыпсаңшы, сен әулетте бір уақыт қайтайық. Бейжіңдегі Цин патшалығының мұрағатынан не табылды? Әбілқайыр ханның әйелі Рәбия бегімнің көйлегі, Асан қайғының шапаны, Қабанбай батырдың мөрі. Енді қараңыздар, Бейжіңдегі Цин патшалығының мұрағатынан не табылды? Цин патшалығы енді Қытай асып кеткен жер ғой. Әбілқайыр ханның билеген жері ол Кіші жүз Бөкей Орда жағы. Делік. Делік. Ол кісінің тарихи дерек сақталса, Астрахан, Омбы, Самара, Ресей асып кетуі мүмкін. Ал Асан қайғының шапаны енді Асан қайғы енді ол кісінде осы Жетісу өңірі, орталық өңірді, арқа өңірін біраз аралаған. Қабанбай батырдың мөрі, мысалы Қабанбай батыр бабамыз, батыр атамыз. Қаракерей найман болатын болса, ар жағы енді наймандар өзі наймандар елі Қытаймен де шекаралас болып, біте қайнасып, жалпы мәдени жағы да өтіп кеткен, кейбір дәстүр салттары да бар. Сосын Қытай асып кеткен қазақ қандастарымыздың көбі наймандар мен керейлер. Сондықтан да логикалық сұраққа келетін болсақ, және де шапан және көйлек ол енді киім болғандықтан ол қатты маңызды емес сияқты. Яғни қайнасқа? Қабанбай батырдың мөрі. Қабылдаймыз. Ал енді дұрыс жауабын көрейікші. Цин патшалығы Қытайдағы орталықтанған тұңғыш ежелгі мемлекет. Ол аспанасты елін бір орталыққа бағындырған тұңғыш император Цин Шихуандидің тұсында құрылды.
Бейжің қаласындағы Цин патшалығының мұрағат құжаттарына әсер салсақ, Қазақ хандығы мен Цин патшалығы арасында сауда және саяси дипломатиялық қатынастар болғанын аңғаруға болады. 2013 жылы тарихшылар осы мұрағат қорынан Шағатай жазба тілінде хатталған тарихи құжат тауып, оның ішінен Қабанбай батырдың мөрін тапқан. Мінекі, жағрафияны білген қандай тамаша? Қандай тамаша, жалпы кішкені тарихтан сәл-сәл-сәл бір мағлұмат бар ғой енді. Ал енді екі ұяшық қана қалды, Жаслан Мырза. Карнавал елі, кеміргіш. Карнавал елі болсын. Карнавал елі. Ашайық, Рио-де-Жанейро қаласының атауы қандай мағынаны білдіреді? Әулие мекен, оңтүстік желі болуы да мүмкін. Қаңтар айындағы өзен. Ал? Бірден жауап берсеңіз ба? Білсеңіз де, бірден жауап беріңіз. Жоқ, әлде қарсыластарымыз қуансын өтіріп талқылап отырайық. Әулие мекен қалай ойлайсың? Бұл мүмкін ба? Рио-де-Жанейро қаласының атауы қандай мағынаны білдіреді? Қандай болуы мүмкін ба? Бағдарлама қызық екен. Оңтүстік жел десең, қазір қызық болады. Қаңтар айындағы өзен десең, ол тіпті қызық болайын деп тұр да. Сол кішкене алдайын деп тұрған сияқты да бұл жауап. Әулие мекен, нақты жауап сол әулие мекен болады. Болайын деп тұрған сияқты осы жерде. Оңтүстік жел жоқ. Көп сөз бар. Қаңтар айындағы өзен жоқ. Рио-де-Жанейро қаласының атауы әулие мекен деген мағынаны білдіреді. Әулие мекен деген нұсқаны қабылдаймыз. Енді дұрыс жауабын көрейік. Рио-де-Жанейро Бразилияның жүрегінен орын тепкен ғажайыптар қаласы. 4 ғасыр бойы қала оңтүстік Американың туризм орталығы мен сұлулықтың астанасы саналып келеді. Алып шаһар ең алғаш рет 1763 жылы Бразилияның әкімшілік қаласы деген мәртебеге ие болған. Жалпы Рио-де-Жанейро сөзі португал тілінен аударғанда қаңтар айындағы өзен дегенді білдіреді. Сіздер тіпті талқылаған жоқсыздар да. Сөйтіп ойлады. Мен ол жақтағы ескерткіштерге сеніп әулем екен деп. Жарайды. Ал Қайрат Мырза соңғы ұяшық. Ашайық. Ашайық. Ақыш зерттеушілері анықтағандай сарыбауыр сұр тышқандар не істейді? Жанындағы тышқандарға қамқорлық жасайды. Қауіп төнгенде құмға жасырын белгілер жазады. Қатты ашуланған кезде ағаш тебет. Көкпет, көкпет тышқан болып тұр. Көкпет мінезі жаман, ешкіммен сыйыспайды, шатақ. Мәдениетсіз. Иә, мектепте жүргенде де оны ешкім жақтаған. Жанындағы тышқандарға қамқорлық жасайды деген жалпы енді кез келген жануар қамқорлық жасайды ғой енді. Қалай еді? Қарғада баласын аппағым дейді. Қарға қарған көзің шықмайды. Қарға қарған көзің шықмайды. Қауіп төнгенде құмға жасырын белгілері жазады дейді. Енді құмға жасырынып кететін, кіріп кететін манағы жәндіктер бар ғой енді. Жылан кіріп кетуі мүмкін. Бауыр мен жорғалағыштар. Ма құмға жақын бауыр мен жорғалағыштар. Кесірткелер. Кесірткелер. Солар құмның ішіне кіріп кетуі мүмкін. Бірдеңе жазу жағына келгенде тышқанда жалпы жазуға жоқ олар, бірақ күшті оқиды. Сонымен жауап? Қатты ашуланған кезде ағаш тебеді дейді. Ол ашуланып жатқан адам. Адам. Адам дейді. Адам емес, тышқан. Ағаш екендер, ағаш. Негізі бірінші. Ашуланып жатқан тышқан ол ағаш тебеді. Негізі бірінші нұсқада дұрыс болуы мүмкін. Неге десеңіздер, себебі жаңағы тышқандар олар топтасып тұрады. Жалғыз жүретін тышқандар болады, топпен тұратын тышқандар болады, жанұя болып. Сондықтан жаңа қамқорлық жасап тұратын тышқандар деген нұсқа маған жақындау керек. Қатты ашуланған кезде ағаш тебеді дейді. Мүлдем миға сыймайды. Қатты ашуланған кезде ағаш тебеді деген не? Арқасында ағашта жүретін болса. Кім білсін, тебетін тышқандар бар шығар, қайдан білесіз? Мынадай енді құмда да жүреді ғой ол тышқандар. Қауіп төнгенде құмға жасырын белгілер жазуы әбден ықтимал. Сонымен жауап. Ақыш зерттеушілер анықтағандай сарбауыр сұр тышқандар не істейді? Қауіп төнгенде құмға жасырын белгілер жазады. Екінші нұсқа. Екінші нұсқа. Сіз келісесіз ба? Дәке.
енді бастық мына кісі болғандықтан не істейміз енді? Бастық топ басшысы деген. Мен әлі бұл топты заңдастырған жоқ. Қызық екен деген ойым бар. Қызық екен деген ба? Егер келісе алмаған жағдайда. Қызық екен. Сөйлеп ал. Ойнап көрейік пе? Ойнап көресіздер ма? Егер де мен жеңсем менің сұрағым, менің нұсқам болады. Сонымен. Қызық екен. Қызық екен. Қызық екен. Болды. Қауіп төнгенде құмға жасырын белгілер жазады емес. Қабылдаймыз. Жазады, иә. Екінші нұсқа. Енді дұрыс жауабын көрейік. АқШ пен Нидерланды зерттеушілері анықтағандай, сары бауыр сұр тышқандардың қанында окситоцин көп мөлшерде бар. Басқа тұқымдастарына қарағанда бұл тышқандар жанындағылардың жағдайын барынша жасауға тырысып, олардың жайлылығы үшін өздерін жауапты сезінеді екен. Қызық емес екен деп. Қызық емес екен деп қайрат етті. Бірақ енді көрермендерге өте қызық, өйткені 30 мыңда 30 мың. Ол үшін не істейміз, Жасұлан мырза? Білмеймін не істейміз. 13-ші сұрақ бар ғой. 13-ші сұрақ бәстігіміз. Бәрін шешіп беретін сол сұрақ. Ендеше 13-ші сұрақтың тақырыбы тарих. Сонымен бәстігейік тарих. Бәрін тиімізді 20 мың кейін. Вариант бар, Данияр. 30 мың. Бәстігілді енді сұрақ. 1917 жылы 28 қарашада құрылған Түркістан автономиясының үкімет басшысы болған қоғам қайраткері Мұхамеджан Тынышбаев, Мұстафа Шоқай, Халел Досмұхамедов. 20 секунд уақыттарыңыз бар. Кеттік. Студияда тыныштық. Ақылдасыңыздар. Сонымен нұсқа белгілейміз, қанекей, тез-тез. Қайрат мырза, нұсқаны белгілейміз. Сонымен нұсқа таңдалды, енді кімнің қанша бәстіккенін көрейік. Жасұлан мырза 20 мың теңгесін тіккен екен. Қайрат мырза түгел 30 мың теңгені тіккен екен. Ал енді таңдаған нұсқаларыңызды көрекші. Сонымен ерте қуануға болмайды, жанкүйерлер. Сұрайық, Жасұлан мырза, неге бірінші нұсқаны таңдадыңыз? Неге? А? Неге? Қызық екен дедік те бірінші нұсқаны бар. Әйтеуір баса салдыңыздар бірінші болғаннан кейін, иә? Жақсы, түсінікті. Сіздер ше? Біздер енді сол 17-ші жылдары осы Түркістан автономиясы, Алаш партиясы құру осы жылдары болған оқиға, осы Әлихан Бөкейхан, Мұстафа Шоқай аталарымыз, бабаларымыз соңында осы ісін жүзеге асыра алмай, соңында қазір Германияда жатыр мазары. Жақсы, түсінікті. Енді шешуші сәт, дұрыс нұсқасын көрейік. Яғни 1917 жылы Түркістан автономиялық республикасы құрылған кезде оны бірінші болып басқарған әрине сіздердің жауаптарыңыз дұрыс. Біз неге оны нұсқан таңдаған себебінде түсіндірмей отырмыз ғой. Оқыңдар. Иә. Ал Мұстафа Шоқай одан кейін басқарған. Одан кейін басқарған ба? Әрине, әрине. Біліп жүріңіздер. Сонымен Жасұлан мырза, сіздердің ұтыстарыңыз 50 мың теңге, оны 60 адамға бөлгенде 833 теңгеден бұйырады. Құтты болсын. Осымен біздің бүгінгі бағдарлама аяқталды. Қызықты сәттеріңіз көп болсын.